мерекесі республика күні. Қайырлы құтты болсын, той-тойға ұласа берсін. Ал енді адамның көңілі толқиды кейде мұндайда. Бұдан 30 жыл бұрын 100 жыл өткен сияқты одан бері заман мүлде басқаша болады. Адамдар да басқаша болады. Әркім аузын бағып сөйлейтін. Мен енді әдебиетші болсам, тарих білгеннен кейін барып түсінігім бірталай болды. Бірақ сол артық сөз айтпауға да алдымен елдің алдымен бұрын үйрендік. Мен тәуелсіздік заманға дейін, еркіндік заманға дейін, мына өзімнің ержеткен баламнан бұрын 2 адаммен еркін сөйлесе алған екенмін. Оның біреуі қазақ үлкен жазушысы Әбіш Кекілбаев, екеуміз бірге оқыдық. Бірге тұрдық пәтерде, барлық әңгімелерді айтып, елдің жағдайын айтып, шіркін тәуелсіздік болса, ол кезде Африканың елдері қатар-қатарынан тәуелсіздік алып жатқан. Сондай көңілде мұң бар, арман бар, еркін айтып сөйлесетініміз. Кейін үлкен қызметке кетті, ол тарапта әңгіме айтпайтын болдым мен. Ал енді тағы бір адам болған екен. Сыртқа шығып тұрамыз. Шуаштың үлкен жазушысы, Шуаш халқының халық жазушысы, менен 1-2 жасқан үлкендігі бар. Миши Юхма деген азамат болды. Қазір аман есен. Екеуміз еліміздің, халқымыздың жайы туралы көп әңгімелесетін едік. Еркін. Енді сырттағылармен еркін сөйлесе бермейсің, қандай адам екенін білмейсің. Екеуміздің айтпайтын әңгімеміз жоқ болатын, арман таусылмайтын. Содан арада, бұл 70 жылдың шамасы, арада қаншама zaman өткеннен кейін 98 жыл Түркияда кездестік. Бұл түрік дүниесіне қызмет еңбек сіңірген деген бір атақ бар екен. Сол атақты алып мен жаңағы Юхмада сол атаққа жетті. Сонда Сүлеймен Демирелдің қолынан сыйлығымызды алдық. Содан соң екеуміз әңгімелескенде маған айтты. Маған енді барғаннан бастап өзінің елшіліктің адамдары келіп жатыр. Анда-мұнда алып жүріп. Сонда айтты Миши Юхма. Мына сен арманыңа жетіпсің. Біз әлі қапаста империяның шеңгелінде отырмыз. Баяғыда сен айтқан сөзің бар еді ғой, есіңде ме дедім. Сосын қай сөз есінде қалады? Онда айта ғой дедім. Сонда былай деппіз. Мен айтыппын. Біз арада 50 жыл өтпей ме тәуелсіздік аламыз қайткенде. Ол енді 20 жылдың мөлшері болу керек. 2020 жылдың. Сонда тәуелсіздік аламыз етеміз деп айттым дейді. Сонда мен тәуелсіздік аласында Целиноградты қайтесіңдер деп айттым дейді. Сонда есіме түсті. Целиноградты қайтесіңдер. Сол мен айттым, адам жанын сақтау үшін, амандығын сақтау үшін, мына саусағын ғана емес, аяғын немесе қолын кесіп беруге дайын болады. Егер жағдай өзгермесе оған дейін біз Целиноградты тастап шығамыз деп айтқасын дейді. Ал енді Целиноградта бәрі де орнында, сендердің тәуелсіздік алдыңдар ғой деп көңілі болса еді. Ал енді Құдайға шүкір, көп халық жете алмай жатқан жағдай әлемдегі әлі дейін. Қазақ тәуелсіздікті қазақ сияқты аңсаған, армандаған халық дүниеде кемде-кем. Адам қапастап отырғысы келмейді. Еркіндікті болғысы келеді. Ал халықтардың жөні тіпті қиын, тіпті басқаша. Сонда біздің арғы заманнан бастап, Алтын Орда құлағаннан кейін уақытта мына орыс жаулаушылығы Евразияға жайылып келе жатқан кезден бастап қазақтар дүние қалай болады деп өте қатты қам жеген. Бұқар жыраудың алғаш бастаған атақты бір өлеңі бар. Күн батыста бір дұшпан, ақырда шығар сол тұстан, өз сары көзі көк, бастығының аты боп, күн шығысқа қарайды, шашын алмай тарайды, Құдайды өлмес міні жоқ, Құдайды өлмес діні жоқ, жамандықта міні жоқ. Сол сықылды бірге бір жайылап келер жұртыңа, жағалы шекпен кигізіп, балдымай жағар ұртыңа, ел қамын айтқан жақсын сөйлеттер ұрартына, бауыздамай шер қаныңды, қағазға салар малың, есеп қалар жаныңды, еліңді алар қолыңнан, әскер қылар ұлыңнан деген. Бұл жерде
белгілі бір халыққа арнап айтылған сөз емес, жалпы отаршылдыққа қарсы сөз. Одан кейінгі заманда Махамбеттің жырлары өте қанды айтқаны бар. Бұл қонысқа қондырған ата бабаң басын таңда сират басында деп. Құтылудың, отаршылдықтан құтылудың ешқандай амалын таппаған. Одан кейін Шортанбай, Дулат, Мұраттардың қаншама өлеңі бар. Міне қазақ соншама заман тәуелсіздік аңсады. Кейін Алашорда біздің қайраткерлері, олар көп нәрсені ашты, көп нәрсені орындап кетті, біраз нәрсенің жолын салып кетті. Мағжанның өлеңдері айрықша ерекше. Міне сол тәуелсіздікті біздің еншімізге бұйырды. Біз енді менің тұстастарым, менің заманым кішкене қазақтың әлсіреген, шаршаған бір уақыты болды. Әйткенменде Тәңірі жарылған тағдырдың жазуыменен тәуелсіздік алдық, енді соның қызығын көріп отырмыз. Қадірін білмей жатқан жағдайымыз да бар, болмаса айтып отыру керек. Мына балалардың өмірі мүлде басқаша болады. Ал енді осы той-тойға жалғаса берсін, еліміз өткендегі барлық қиындықтан арылып, алдағы заманда үлкен нәтижеге жететін болсын. Халқымыздың саны қазір Қазақстанда қазақтың саны 13,5 миллион болды, 15-20 миллионға жетсін, еліміз өркендей берсін. Қазақ аман болсын, Қазақстан дәуірлей берсін. Ал Қазақстанның құрамындағы басқа диаспора халықтардың барлығы сол қазақтың төңірегіне үйіріліп, қазақтың тілеуін тілейді деп ойлаймын болашақта. Ал аман болайық.